Бүгін сіздермен қозғайтын тақырыбымыз әзкарлар мен зікірлер туралы болмақ. Рамазанның ең маңызды бөлшегі және бізді Аллаға жақындататын ең маңызды нәрсе зікір жасау. Зікір дегеніміз еске алу. Әрбір адам әрбір секундта әрдайым зікір жасайды. Егер сіз үй туралы ойласаңыз, сіз үйді зікір етіп жатырсыз. Түсіндіңіздер ме? Егер үйді ойласаңыз, үйді зікір етудесіз. Зікір деген ойлау, еске алу. Егер емтиханыңыз туралы ойласаңыз, сіз емтиханды зікір етудесіз. Қандай ас пісірсем деп ойласаңыз, сіз асты зікір етудесіз. Егер ауызашарды, осы сіздің зікіріңіз. Кей адамдар таңда оянып, күні бойы тамақты ойлайды. Тамақ. Күні бойы соның зікірінде. Бұлар оның ақыретіне пайда алып келмейді. Ал енді адам тәсбих ұстап, субханалла, субханалла десе, бұл тілдің зікірі. Иә, бірақ оймен де зікір жасау керек. Осы нәрсені көптеген мұсылмандар дұрыс түсінбеген. Бұл сөздерді қайталап айта берсе болды. Жоқ, бұл жеткіліксіз. Сіз сауап аласыз. Тіліңізді қимылдатқаныңыз үшін сауап аласыз. Бірақ өзіңізге қажет әсерді алмайсыз. Сіз Алланың нұрына, Алланың сізді нұрландыруына ие болмайсыз. Жүрегіңіз нұрланбайды. Жүрегіңіз Аллаға байланбайды. Неге? Себебі Алланы ықыласпен еске алмадыңыз. Не істеуіміз керек? Біз айтатын зікірлерімізді анықтап, Аллаға жақындауды ойлауымыз керек. Егер біз субханалла десек, я Алла, сен пәксің, сен бүкіл кемшіліктен пәксің, сен тазасың. Мен таза емеспін, мен кемшіліктен пәк емеспін. Менің кемшілігім бар. Сен кемшіліксізсің. Мен өзіме зиян жасадым. Сен ешкімге ешқашан зұлымдық етпедің. Субханалланың мағынасы осы. Алла, сен өте 100% кемшіліктен пәксің. Сенен өзгенің бәрі пәк емес. Сен ең пәксің, сен аса кемелсің, сен кемшіліксізсің. Сенен өзгенің бәрінің кемшілігі бар. Субханалланың мағынасы осы. Осыны ойлауыңыз керек. Әлхамдулилля. Мұның мағынасы, менің бүкіл өмірім, менде бар нәрселердің барлығы, дәл қазір менің қолымда тұрған нәрселер, барлық нәрселер сенен келді. Саған ғана мадақ мақтау айтамын. Болашақта болатын нәрселер үшін, маған беретін нәрселерің үшін саған мадақ айтамын. Барлық хамд мадақ саған. Сен жаратқанның бәрінің мадақ мақтауына сен лайықсың. Ла илаха иллаллах. Сенен өзге ешбір құдай, тәңір жоқ. Мені басқару керек болған, мені басқара алатын, мені басқарған еш нәрсе жоқ. Сенен өзге. Тек бір ғана құдай. Бізге жететін нәрсенің бәрі құдайдан. Тек бір ғана құдай бар, ол сенсің. Яғни барлық нәрсе сенен. Ла илаха иллаллах. Еш нәрсе мәңгілік емес. Еш нәрсенің қуаты жоқ. Өзін басқара алатын, өзінің күш қуаты болған еш нәрсе жоқ. Сен бүкіл нәрсені егерушісің. Ла илаха иллаллах деген осы. Аллаху акбар. Бүкіл нәрседен ұлысың, менің қиындығымнан ұлысың, менің жанымнан ұлысың, менің өмірімнен ұлысың, менің жақындарымнан ұлысың, менің қолымдағы дүниеден ұлысың, мен қызығатын нәрселерден ұлысың, сен ең ұлысың. Аллаху акбар. Елестетіңізші, сіз субханалла дегенде, сен ең пәксің. Сенен өзге еш нәрсе пәк емес, сен ғана кемшіліксізсің. Әлхамдулилля. Бүкіл хамд мақтау саған ғана лайық. Ла илаха иллаллах. Сен бүкіл нәрсенің қайнар көзісің. Аллаху акбар. Сен ең ұлысың. Егер миымызбен осы сөздерді ойлап, Алламен байланыссақ, сіз өзіңізді Аллаға жақындатып жатырсыз. Сіздің миыңыз Алламен байланысуда, әрі екінші жағынан көптеген сауап алудасыз. Жаныңыз тазарады, жүрегіңіз нұрланады. Ой өрісіңіз өзгереді. Алла сізді әрдайым бағыттайды. Сізге нұр береді, сізді нұрландырады, мейірімін алады, рахымына бөлейді. Себебі сіз енді зейініңізді салып, ойланып, Алланы зікір етудесіз. Ешбір зікірдің мағынасын білмей жасамаңыз. Ал қашан білетін болсаңыз, мағынасын ойлап зікір етіңіз. Зікірді арабша айтыңыз, бірақ мағынасын қазақша, немесе ағылшынша, немесе орысша ойлап отырыңыз. Кейін зікірді жалғастыра беріңіз.
бүкіл сауапқа ие боласыз.